Шығарылымды жалғастырамыз. Электр тарату мекемесіне 5 миллион теңге шығын келтірген 3 күдікті ұсталды. Мамыр айында 5 біреулер қаладағы электр тарату тораптары мекемесіне тиесілі оқшаулағыш пен трансформаторды ұрлап кеткен. Келтірілген шығынның жалпы сомасы 5 миллион теңгені құрайды. Криминалдық полиция бөлімі қызметкерлері осы қылмысқа қатысы бар деген күдікпен 3 тұрғынды құрықтады. Олар өз ісін толықтай мойындаған көрінеді. Күдіктілерге қатысты ешқайда кетпеу туралы бұлтартпау шарасы таңдалып, сотқа дейінгі тергеп-тексеру жүріп жатыр.